Ирак астанасы Бағдад қаласында террорлық шабуылдан 14 адам қаза тапты. Марқұмдардың арасында бейбіт тұрғындар мен полицейлер бар. Тағы 30-дан астамы жараланған. Дәрігерлер бірнеше адам ауыр халде жатыр деп мәлімдеді. Жергілікті арналардың хабарлауынша, шииттік ағым өкілдері тұратын аудандағы бақылау бекетінде жанкешті өзін өзі жарып жіберген. Қаза тапқандардың екеуі полиция қызметкері, қастандық әрекетті Ирак пен Левант лаңкестік тобы жасаған. Жанкеште өзін жарып бірнеше адамның өмірін қиды. Жазықсыз жандарды өлтіру қашан тоқтайды? Мұндай қылмысқа барғандарға лағынет болсын.